Бұл ойын игровизор деп аталады. Бұл орыс тіліндегі Басковичтің дамытуға бағытталған ойындарының бірі. Бұл жерде көбінесе бұл орыс топтарына арналған, бірақ та біз енді балаларға өзіміз түсіндіретін болғандықтан қазақ тілінде осы ойынды алғанды жөн көріп отырмыз. Бұл игровизордың бізге қандай пайдасы бар? Бұл игровизордан бағыттарды жоғары, төмен, оң және сол бағыт анықтайды. Сонымен қатар бұл игровизорда мына жерде міне қызыл, сары, көк, жасыл түсті қосу белгілері салынған. Сонымен қатар тура қағаздың ортасы, шеті барлығы осы игровизорда бағыт-бағдарды, кеңістікті қағаз беттерінде бағдарлауға бағытталған ойындардың бірі. Бұл игровизордың бізге беретін танымдық, логикалық бағытта жұмыс жасауға бізге берері мол. Бұның бірінші бетінде мынандай прозрачный, яғни мөлдір түсті бірінші беті бар. Осыған кез келген тапсырманы салып, бұлай орналастырамыз да, бетіндегіні жауып, тапсырманы орындай береміз. Мысалы үшін математикалық амалдарды орындау. 3-ке 3-ті қосқанда 6, осыны апарып бұлай белгілейміз. Оннан 4 алғанда 6. Сол сияқты міне 8-ден 4 алғанда 4, оннан 2 алғанда 8 деген сияқты тапсырманы анық орындаймыз. Егер бала қателескен жағдайда ешқандай қиындығы жоқ, тура осының өзінің маркердің екінші жақ басымен бұлай өшіре салуға әбден болады. Игровизор бұл заманауи ойындардың бірі деп айтуымызға болады. Бұл баланың логикасын дамытуда осындай карточкалардың бірнеше түрін қолдана беруге болады. Сондай-ақ қазіргі кезде міне түрлі түсті бояуға арналған маркерлер де бар. Бұл маркерлермен кез келген суретті салуға болады. Мына жақтан мысал үшін бір салса, тура осыны мына жақтан міне бір деп қайталатуға болады. Тағы да не істеуге болады? Әр түрлі геометриялық пішіндерді салуға болады. Мысалға, оң жақтан санағанда, мынау кіші шаршының ішіне шаршы сал десек, балалар міне 4, 3 ненің бойымен шаршыны сала алады. Тура 1-4 шаршы сал, сол сияқты тапсырмаларды беруге болады. Әр түрлі бағыттағы тапсырмалар балалардың логикалық қабілеттерін дамытуға көмектеседі.